Сәлеметсіздер ме, достар! Бүгін біз орыс тіл пәнінен 400-жаттығуды орындайтын боламыз. Бізде бұл жерде мына жерге тиісті қойып жазуымыз керек глаголдарды, етістіктерді, тиісті етістіктерді қойып жазуымыз керек. Строитель строит. Оң астын екі рет сызамыз. Строитель кто деген сұраққа жауап береді, строит что делать деген сұраққа жауап береді. Кто, яғни кім деген, что делать не істеп жатыр. Учитель кто кім, учит, учит оқытады, что делать, что делает. Врач кто лечит, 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 яғни емдейді, что делает не істеп жатыр. Писатель кто кім, пишет жазады. Летчик летает ұшады. Егер ұнаса, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар!